Әлемде 193 мемлекет бар. 3500-дей ұлт пен ұлыс бір планетаны мекен етеді. Қазіргі үйреншікті болған өмір бір сәтте бола қалған жоқ. Адамзаттың дамуына әр халық өзінше үлес қосты. Әркімнің туған жері алтын бесік. Олар мәңгілік ескерткіш ретінде өз қолтаңбаларын туған жердің топырағына жазып қалдырды. Майя, ацтек, инктер қалдырған бағасыз байлықтар. Ежелгі өркениет туындылары. Біздің саяхатшылар өз сапарын жер шарының өкпесі саналатын, әлемдегі ең ұзын тау сілемдері ант шыңдары орналасқан континент Латын Америкасында жалғастырады. Сапар Ысқақұлы Халықаралық туризм академиясының академигі, оңтүстік және солтүстік полюсте көк туымызды тұңғыш желбіреткен, 70 жасында әскери ұшақпен стратосфераны бағындырған, әлемнің 125 мемлекетінде болған саяхатшы, Қазақстанның құрметті құрылысшысы әрі өнер жанашыры. Экспо 2017 көрмесін 45 елде насихаттап, ел абыройының асқақ болуы жолында зор үлес қосып жүрген азамат. Данияр Орал, әлеуметтік ғылымдар магистрі, жаһанның жүздеген қалалары мен елдерін аралаған. Көркіне көз тоймас таңғажайыптарын көрді. Саяхатшы, көптеген тележобалар авторы, журналист. Сапар Ысқақұлы мен Данияр Оралдың Латын Америкасына саяхаты Бразилиядан басталып, Мехико елімен аяқталады. Бірақ Орталық Америкаға жеткенше жиһанкездеріміз 10 мемлекет аралайды. Саяхатшыларымыз бүгін сіздерді Венесуэла елінің астанасы Каракастың қызықтарымен таныстырады. Қаланың тарихы мен көрнекті орындарын аралап, ащы-тұщы ақпараттарды алдарыңызға жайып салады. Бізбен бірге болыңыздар. Венесуэла елінің астанасы Каракас, таулы аймақтағы таңғажайып қаланың өткені мен бүгіні. Венесуэла елінің испандықтардан тәуелсіздігін алу жолында ерекше еңбек еткен азамат Симон Боливар туралы аз кем әңгіме. Венесуэланың бұрынғы президенті Уго Чавестің өлімі туралы қауесеттердің астары. 220 жылдық тарихы бар ескі ғимарат және жергілікті үндістер өмірі. Венесуэла экономикасының бүгінгі қал жайы. $200 ауыстырып алғаным бір пакет ақша болды. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздан осы және өзге де қызықты ақпараттарды тамашалай аласыздар. Біздің саяхатшылар Венесуэланың астанасы Каракасқа ұшып келді. Бұл Симон Боливар атындағы Майкети әуежайы. Аэропорт Каракас қаласынан 20 шақырым қашықтықта орналасқан. Бұл араны думандатқан мына жергілікті музыканттар саяхатшылардың көңілін көтеріп, қалтасын қампитады. Әуежай коммерциялық бағытта жұмыс істейді. Еуропа, Таяу Шығыс, Кариб теңізі жағалауы, солтүстік және оңтүстік Америка аумақтарында жолаушы және жүк тасымалын қамтамасыз етеді. Венесуэла оңтүстік Американың Кариб теңізі жағалауына орналасқан мемлекет.
оңтүстік шығысында Гвиана таулы үстірті бар. Климаты субэкваторлық ыстық, орташа температура қысы жазы 25-29 градус. Елді президент басқарады. Заң шығарушы органы екі палатадан, яғни Қазақстандағы сияқты, Сенат және Ұлттық конгресс. Жер аумағы 912 мың шаршы шақырым, 28 миллион жан саны бар. Астанасы Каракас. Халқының ұлттық құрамы 69% метистер, 20% ақ нәсілділер, 9% зәңгілер, 2% үндістер. Ресми тілі испан тілі. Тұрғындарының басым көпшілігі католиктер. Ұлттық валютасы венесуэлалық боливар. Венесуэлада әлемдегі ең үлкен сарықырама орналасқан. Атауы Анхель. Анхельдің биіктігі 979 метр. Сарқыраманы 20-шы ғасырдың басында Эрнесто Санчес Ла Круз есімді зерттеуші тапқан, бірақ бұл жердің атын әлемге әйгілеген ақш ұшқышы Джеймс Энджел еді. Испан тілінде Энджел деген адамның есімі Анхель болып оқылады, яғни сарқырама осы азаматтың атымен аталады. Джеймс Энджел 1933 жылы алтын іздеп жүріп осы сарқыраманы көріп қалады. Ал 1937 жылы қайтып келгенде ақау шыққан ұшағын осы таудың төбесіне қондыруға мәжбүр болады. Содан 11 күн бойы жаяу жүріп отырып, ең жақын елді мекенге жеткен екен. Ал таудың басында қалып кеткен ұшақты тек 33 жыл өткеннен кейін тікұшақпен түсірген екен. Қазір әуе көлігі Сьюдад Боливар қаласының кіреберісінде тұр. Біздің ендігі бағытымыз Каракас қаласы. Жол жиегі жасыл орманмен көмкерілген, жан жақты тау қоршап тұр. Венесуэланы испандықтар жауламас бұрын осы өңірдің қожасы жергілікті үндістер болған. Еуропалықтардың ішінен бұл елге алғаш аяқ басқан 1498 жылы Христофор Колумб. Венесуэла атауы кіші Венеция деген ұғымды білдіреді. Өйткені 1499 жылы Америко Веспуччи осы өңірге келгенде су үстінде орналасқан үйлерді көріп, Венеция қаласын есіне түсіреді. Сондықтан ол осы жерге кіші Венеция деп ат қояды, яғни Венесуэла. Испандықтар 1522 жылы осы жерде жергілікті халықты қойдай қырып, отаршылдық пиғылдарын ашық білдіреді. 16 ғасырдан бастап Венесуэла испан отаршыларының иелігіне жаңа Гранада деген атпен кіреді. 16 ғасырдың басында испандық конкистадорлар келген уақытында олар әрине өздерінің үстемдігін тек қана қару-жарақтың күшімен ғана кіргізді. Көп жергілікті халықтардан көп қарсылықтар болды. Олар сол қарсылықтарды өте күшті қырғын жойымен басып отырды. Соның ішінде Венесуэла халқы да көп қырылды деп айтуға болады. Кейбір жерде жойылып кетуге шейін барды. Бірақ оны олар испандықтар ол кезінде айтқан жоқ. Біз осылай істедік деп. Ол тарих бойынша ұмытылып қала берді. 1811 жылы Еуропада Наполеон соғысы жүріп жатқан уақытта Венесуэла өзін тәуелсіз мемлекет ретінде жариялады. Тәуелсіздік үшін басталған бұл күрес испан әскерлері тарапынан жаншталды, бірақ еркіндік жолында күрескен қолбасшы Симон Боливар Карабобо шайқасында жеңіске жетеді. Нәтижесінде бүгінгі Боливия, Колумбия, Эквадор елдерін азат етіп, 1819 жылы Ұлы Колумбия мемлекетін құрады. Бірақ 1831 жылы Ұлы Колумбия ыдырап, Венесуэла өз алдына тәуелсіз мемлекет болады. Венесуэла үшін 19-шы ғасыр әскери диктатуралардың дәурені жүрген заман. Тек 1958 жылы ғана Венесуэлада әскери диктатураның сеңі бұзылып, көп партиялық жүйе жүзеге аса бастайды. Латын Америкасының испан билігінің ықпалынан, испан королінің құлдығынан босатқан Симон Боливар 53 жасында өмірден өткен. Бір қызығы, Симон Боливар бүгінгі Венесуэланың өз алдына жеке мемлекет болғанын қаламаған. Неге десеңіз, бұл азамат Колумбия мен Венесуэла екеуі бір болып тұрған кезде, яғни бұл мемлекет Ұлы Колумбия деп аталған. Ұлы Колумбияның президенті болған азамат. Симон Боливар өмірден өткеннен кейін, қазіргі Колумбия мен Венесуэла екеуі екі бөлек
өз алдына мемлекет болады. Жалпы Симон Боливардың өмірден өтуіне қатысты көп деген жорамалдар бар. Неге десеңіз, бұл азамат енді өмірден ерте өткен, бәлкім бұл Ленин сияқты қаза тапты ма дегендей ғалымдардың арасында көп деген әңгімелер бар. Міне, бұл Каракас қаласы. Каракас жергілікті үндістердің тілінен аударғанда қара құс деген мағына береді. Испандықтар бұл сөзді құстар мекені деп аударған. 1567 жылы Каракас Сан-Якованың құрметіне Сантьяго аталды. 1577 жылдан бастап Каракас испан губернаторының резиденциясы, ал 1777 жылы Венесуэланың астанасы болып жарияланды. Каракас теңіз деңгейінен 900-1000 метр биіктікте Анд таулы алқабында орналасқан. Кариб теңізінен орта есеппен 13-14 шақырым қашықтықта жатыр. Қала Венесуэланың астанасы ғана емес, экономикалық орталығы саналады. Аумағы 1900 шаршы шақырым, 3 миллионнан астам жан саны бар. Жылдық орташа температурасы 20 градустан жоғары. Каракастың бүгінгідей сәулетті келбеті 20-шы ғасырдың соңынан бастау алды. Өйткені Венесуэла еліндегі мол мұнайдың өндіріске түсе бастауы Каракас қаласын шыт жаңа өзгеріске келді. Зәулім ғимараттар бой көтеріп, әлемдегі әсем қалалар қатарына енді. Саяхатшыларымыз Каракас қаласындағы көрнекті орындардың бірі батырлар ескерткішіне келді. Пазео де лос Прозерес батырлар галереясы Венесуэланың ұлттық мақтанышы. Мерекелік тойда олардың жиналатын жері Пазео де лос Прозерес деген үлкен бір монумент бар. Біз сонда болғанда оларда халық көп болады екен. Адамдардың бір демалатын жер деп айтуға да болады. Өзі екі монументтен тұрады. Оң жағында, сол жағында бір монументте Венесуэланың мына бостандық алған жағын соғысқан уақыттары 4 картина тұр, тасқа салынған. Одан кейін екінші жағында аттың үстінде тұрған жауынгер, бұрынғы Венесуэланың президенттерінің суреттері. Оның ішінде әрине ең басты тұрған Симон Боливар, Миранда, тағы басқа президенттер салынған. Бұл алаңға Венесуэланың тәуелсіздігі үшін жан қиған қаһармандар мен ел үшін еңбек еткен ерлердің есімі алтын әріппен жазылады. Батырлар галереясы қаланың қақ төріндегі көрнекті саябақ. Оның маңындағы шағын көлшік демалушылар үшін ерекше көңіл күй сыйлайды. Мұнда өсімдіктердің экзотикалық түрлерін кездестіресіз. Сондай-ақ көлде жүзген құстар мен су түбіндегі балықтарды да тамашалауға болады. Мұқағалидың өлеңі есіме түсіп кетті. Иректермен иректелген суларыңды сағындым дейді ғой. Әні есіме түспей тұр, бірақ әйтеуір осындай сумастар барын білемін. Бұл жерде құс атаулының неше түрі бар? Қотығыс дейсіз бе, үйрек дейсіз бе? Венесуэла ұлттық пантеоны Каракас қаласының солтүстік бөлігінде орналасқан. Бұрын ұлттық пантеонның орнында католик шіркеуі болыпты. Бірақ ол 1812 жылғы жер сілкінісінен қирап қалады. Содан 1874 жылы шіркеу орнынан осы сәулетті сарай бой көтереді. Бірақ ол бұрынғыдай шіркеу ретінде емес, Венесуэланың ұлттық батырларын жерлеу орнына айналды. Алғашында бұл пантеонға қарапайым адамдардың кіруіне шектеу қойылған. Кейін 1963 жылдан бастап Венесуэла үкіметінің шешімімен барлық адамға қолжетімді болады деп бекітілді. Содан бастап дүниенің төрт бұрышынан саяхатшылар көптеп келетін болған. Мұнда оңтүстік Американы испандықтардан азат етуші, қолбасшы, батыр Симон Боливар жерленген. Сонымен бірге өзге де ұлт мақтанышына айналған азаматтардың сүйектері осы қасиетті мекенде мәңгілік тыным тапқан. Қазір біз жүрген жер Венесуэла ұлттар үшін өте бір қасиетті жер деп айтуға болады. Неге десеңіз, мұнда бүкіл Латын Америкасын испан королінің ықпалынан, құлдығынан босатқан Симон Боливар жерленген. Бұл Мәскеудегі Ленин мавзолейі іспеттес деп айтуға болады. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Әлі күнге дейін сарбаздар
қарауыл тұрады бұл жерде. Сондықтан да, егер сіз Венесуэлаға келіп, Каракасқа атпасын тіреп жатсаңыз, міндетті түрде осы бір пантеонды келіп тамашалауыңыз керек. Неге десеңіз, бұл жердің сәулеті де ерекше, және де осы Венесуэланы бүгінгі күнге жеткізіп, осы елдің тәуелсіз, бейтарап дамуына, осы елдің мемлекеттілігінің негізін қалаған азамат дәл осы Симон Боливар. Симон Боливар оңтүстік Америкадағы испан отарларының тәуелсіздік үшін күрес басшыларының ең беделді тұлғасы. Венесуэланың ұлттық батыры, генерал, испан үстемдігінен Венесуэла, жаңа Гранада, қазіргі Колумбия мен Панама, Эквадордың Кито провинциясын азат еткен 1819-1830 жылдар аралығындағы ұлы Колумбияның президенті. Венесуэланың ұлттық конгресі оны азаткер деп жариялады. Сондықтан да Каракас қаласының кез келген жерінен Симон Боливар атындағы ұлттық пантеон, ескерткіш алаң, университет, саябақтарды көп деп кезіктіресіз. Бүткіл қаланы айналып, қазір біз осы алаңға әрең жеттік. Жалпы Венесуэланың астанасы Каракасты автомобильдер қаласы деуге болады. Ал қазір біз тұрған жердегі Симон Боливардың ескерткішіне, бұл біздің астанадағы тәуелсіздік алаңы іспеттес, осы Каракас қаласының ең басты орталықтарының бірі, немесе бәйтеректің төңірегі деуге болады. Симон Боливар бүткіл оңтүстік Американы испан корольдігінің колониясынан босатқан азамат. Сондықтан да, егер Каракасқа келсеңіз, міндетті түрде осы алаңға келіп, Симон Боливардың ескерткішінің қасында суретке түсіңіз. Симон Боливарды елдің құрметтейтіні сонша, әлі күнге дейін бұл жерде өзіңіз көріп отырсыздар, адамдар келіп демалады, осы жерде серуендейді, студенттер, жаңа ғана біз көріп өттік, президенттің саясатын қолдайтын азаматтар осы жерден улап-шулап жүріп өтті. Венесуэла тарихында атаңызға айналған ұлт батыры Симон Боливар. Сондай-ақ, Уго Чавестің есімі де таңды. Ол 1992 жылдан бастап саясат сахнасына шықты. 1998 жылы саяси бәсекелесін жеңіп президент болды. 2000-2006 жылдары президенттікке қайта сайланып, демократиялық социализм және Латын Америкасының интеграциясы саясаттарын жүргізеді. Ол сонымен бірге неолиберализм, ғаламдану және ақш сыртқы саясатын қатты сынға алған саясаткер. 2010 жылы наурызда бұл өмірмен мәңгілік қоштасты. Уго Чавестің өмірден өтуіне қатысты халық арасында көптеген қауесет бар. Неге десеңіз, ресми түрде билік ол кісіні ақпан айында өмірден өтті деген. Бірақ жергілікті азаматтардың айтуынша, ол кісі Кубада қайтыс болған және оны осында денесін алып келген. Ал бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ол Кубадан тірі келді, жаңағы реанимацияда ұзақ уақыт жатты, жасанды бүйрекпен өмір сүріп жатыр дегендей әңгімелер болған екен. Бірақ ол кісіні соңғы сапарға шығарып салуға келген көптеген президенттер жаңағы Уго Чавестің мәйітінің қасында тұрмаған екен. Неге десеңіз, Аргентинаның президентінің өзі айтты, бұл Чавес емес, мен қуыршақтың қасында тұрмаймын деп. Уго Чавес 1954 жылы Баринас штатында Сабанетаның маңындағы балшықтан салынған үйде өмірге келген. Жалпы Уго Чавестің өмірі қызыққа толы. Ол университетте саясаттануды зерттегенімен оқуын ғылыми атақсыз аяқтайды. Ол боливаршылдық идеологияны студент кезінде тұжырымдап, сол кездегі саяси ортаға солшылдығымен ұнамай қалады. Чавес тек саясаттың саңылағы ғана емес, спорт пен мәдениет саласының майталманында болған. Айталық, ол 1969 жылы Венесуэла ұлттық бейсбол чемпионаттарына қатысады. Чавес өз өмірінде өлең, әңгіме жазумен және театрлық қойылымдар қоюмен де шұғылданыпты. 2005 және 2006 жылдары Time журналы оны ең ықпалды 100 тұлғаның тізіміне кіргізді.
революция музеи бар, сол музейдің ішінде Уго Чавес жерленген. Венесуэлдықтар өте құрметтейді. Он өзі жастан өткір жігіт болған, талантты деп айтуға болады. 98 жылы президенттік сайлауда ол жеңіп шығады. Көп жұмыс істеді ол. Біріншіден мұнайдың ақшасының шетелге кетіп жатқанын білді де, оның бәрін түгел ұлттық мүддеге жүгіндірді. Бұл ескі үй Санта Тереза фазендасы. Еуропалық көпестің әлемдегі әйгілі бренд Ром сусынан өндірген зауыт. Саяхатшыларымызда бұл ескі тарихтың көесіне арнайы ат басын бұрды. Санта Тереза фазендасы қазіргі таңда тарихи мұражай. Венесуэланың Арагуа штатында орналасқан. Каракас пен Арагуаның аралығы 89 шақырымды құрай. Қазір біз жүрген жерде 1796 жылдан бастап Ром ішімдігі дайындалған. Қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бұл сонау 18-19 ғасырдан бері келе жатқан, әлі күнге дейін тұрған ғимараттар. Бұл жердегі Ромның сапасының жоғары болғаны сонша, Испанияның королі осы жердің иесіне герцог деген атақты берген екен. Саяхатшылар мұражайды аралап, терең тарихымен танысты. 1796 жылы жұмысы басталған өндіріс кешені Ром ішімдігін неміс технологиясы бойынша дайындаған. Өз уақытында Ром сусыны тек Венесуэлада ғана өтімді болып қоймай, әлемнің түпкір-түпкіріне экспортталған. Бұл күнде саяхатшылар үшін сол қалпында сақталған. Бұл араға келген саяхатшылар мұражайдың өткен кеткенімен танысады. Сонымен бірге Ром ішімдігі қонақ кәдер ретінде сыйға тартылады. Жан-жағы жайқалған қант құрағы бұл араның өткен тарихын еске алғанда, құлдықта өмір сүрген қара нәсілділер мен жергілікті үндістердің аянышты тағдыры көз алдыңызға келеді. Енді ертеректе шындығын айту керек, бұл жерде құлдар жұмыс істеген. Африкадан келген қара нәсілді азаматтарды жұмысқа әкеліп салып қойған. Яғни жергілікті тұрғындарды испандықтар ешқандай жұмысқа көндіре алмаған ғой. Сондықтан америкалықтар не істеген? Оларды қыра берген, айтқан енді бұларды жұмысқа көндіре алмаймыз. Не істеу керек? Тек қана қыру керек. Өйткені олардың мәдениеті жоғары болған. Олардың дәстүрі, күнделікті өмірдегі өздерінің ұстанымдары мықты болған. Оларды қырып жібергеннен кейін не істейді? Ол геноцид. Оны қалайда жуып шаю керек. Сосын кейін америкалықтар, испандықтар бүткіл әлемге сөйтіп олардың тарихын жазып берген. Біз келген кезде оларда жазу болмаған, сызу болмаған деп. Міне, оңтүстік Американың тарихы өте қызық көрермендер. Әлемдік нарықта Ром ішімдігін брендке айналдырған венесуэлықтар үшін бүгінгі өмір басқаша. Венесуэла қаралтынға қарап отырған елдердің бірі. Өйткені батыс жартышарындағы мұнай қоры ең көп ел Венесуэла. 1913 жылдан бастап, ірі мұнай көздерін ашып пайдалануды жолға қойған Венесуэланың экономикасына ақштың мұнай компаниялары үстемдік еткен. Тек 1975 жылдан кейін ғана үкімет мұнай және кен шығару өндірістерін мемлекет меншігіне алды. Қазіргі таңда Венесуэланың экономикалық әлеуеті Латын Америкасы елдер арасында 4-ші орынға тұрақтайды. Дүниесіндегі ең бай мұнайдың қоры бар жер ол Сауд Арабиясы, екінші Венесуэла. Қазақстан сол списікте 11-ші қатарда ғана тұр. Олар енді сол уақытында 50%-ға шейін бюджет мұнайдан түсіп тұрды. Басқа өндіріс кішкене тоқтаңқырап қалды. Вот міне қата жерлер сол болды. Олар да мынау ауыл шаруашылығы 15%. Содан барып олар көп тамақты шеттен сатып алатын болды. Әсіресе Америкадан. Венесуэланың орташа ұлттық табысы жан басына шаққанда 2,8 мың ақш долларын құрайды. Өнеркәсіптегі жетекші салаларды мұнай және өндейтін өндіріс орындары ұстайды. Көлік және байланыс салаларының басым бөлігі мемлекет меншігіне тиесілі. Венесуэла наркоторговледен де өте жоғары орын алып тұрды бұрынғы уақытта. Жандарында олардың Колумбия шекарасы ашық деп айтуға болады. Сондықтан Европаға баратын наркотиктің 50% Венесуэла арқылы барады екен. Бұл да бір оларға қазір проблема.
Саяхатшыларымыз Каракас қаласындағы тамаша мейрамханалардың біріне кешкі ас ішуге келді. Жалпы оңтүстік Америка елдерінің тамақ мәзірі ет, жүгері, күріш, картоп өнімдерінен жасалады. Бізге таңсық авокадо, пальманың тамыры және тағы да басқа көкөністерді де көп пайдаланады. Көрдіңіздер ме? Венесуэлада мейрамханаға қарумен кіруге болмайды, және темекі шегуге болмайды. Осылай дәл кіре берісінде анда белгіленіп тұр. Венесуэланың ас мәзірі жалпы еуропалық, шығыстық ас мәзірлеріне қарағанда аса бай болмағанымен өзіндік ерекшелікке ие. Ірімшік жүгері, қуырылған сиыр еті мен банан дастарханда кем болса болмайтын ас есептеледі. Ең танымал тамақ ретінде жүгері шелпек арепті ұсынады. Ас ішілді, аяқ босатылды. Даяшы мына төлем қағазын алып келді. Байқадыңыздар ма? 71 мың венесуэлалық боливар. Ал енді ақшасын санап көрелік. $200 ауыстырып алғаным бір пакет ақша болды. Осыдан ақ қалталап ақша көтерген Венесуэланың жай күйін бағамдай беріңіз. Қара нарықтағы доллардың бағамы банктегі ресми көрсеткіштерден анағұрлым жоғары. Себебі мемлекет доллар айналымын қатаң бақылауға алған. Ел экономикасының тек шикізатқа негізделуі тұрғындарды да билікті де әбден жалқау қылғанға ұқсайды. Венесуэла әлемде Сауд Арабиясы корольдігінен кейін тұрған қара алтын қоры ең бай екінші ел. Каракастың түні. Алыстан мұнартып, мүлгіген таулар, жұлдыздай жанған көше шырақтары. Әсем түн әсерлі көңіл күйге бөлейді. Бүгінгі бағдарламамыз да осымен соңына жетті. Келер жолы Тур де Хабармен бірге Колумбия еліне саяхаттаңыздар.